Bugün Kazakistan'daki dzüdoşlar Brasilya'da ötüp jatkan Surt Olimpiada oyunlarında 4 medal jeñip aldı. Құрама сапынан алғашқылардың бірі болып 60 келі салмақта өнер көрсететін Әділбек Нұрмұхамед күміс еншілесе, 73 келіде Шаяхмет Қанапьянов қола жүлдегер атанды. Ал қыздардан Дана Ержанова мен Фериде Қараоғлы үздік үштіктен көрінді. Құдай қаласа, ертең екінші күні 4 ұл, 4 қыз қатса да, олардан да үлкен үміт күтіп отырмыз. Бұдан да жетістіктер, үлкен жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын.